Әлемдік дағдарысқа қарамастан, Бескөлдегі мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызу қарқындарынан таймақ емес. Кәсіпорын ағымдағы жылдың басынан ақ өндіріс көлемін 19% арттырып, қаңтар айында 450 тонна қышқыл сүт өнімдерін шығарған. Серіктестік басшысы Сергей Чепурко ағымдағы жылға құрылған жоспар ауқымды дейді. Зауытта биыл шығарылатын тауар көлемін 6000 тоннаға жеткізу көзделіп отыр. Өндіріс орнының жұмысымен танысып қайтқан тілшіміз тарқатады. Күні кеше өткен үкметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы әлемдік экономикадағы жаңа жағдайларды ескере келгенде негізгі бағыт ауыл шаруашылығы өнімдерін және азық-түлік өнеркәсібін дамыту болып саналатын атап өтті. Қазіргі уақытта әлемдік дағдарыс пен Ресейге жарияланған санкциялардың ықпалы Қазақстанға да әсерін тигізуде. Алайда алған бағыттан таймау қажет. Еліміз тәуелсіздігін алғаннан бастап өңірде сүт өндірумен айналысып келе жатқан мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Сергей Чепурко елбасының кәсіпкерлерге деген сенімі мен қолдауына зор жауапкершілік танытудамыз. Президент, он еще раз напомнил бизнесу, чтобы мы... Ел президенті бизнеске байбаламға түсудің қажеті жоқ екенін ескертті. Сондай-ақ жалақыны төмендетпей, жұмысшыларды қысқартпауды айтты. Біз бұл тапсырманы орындауға дайынбыз. Ең бастысы, Ресей және Беларусьпен бағасы бойынша бәсекеге төтеп бере алатын өзіміздің отандық өніміміз болуы қажет. Қазір Бескөлдегі мол сервис кәсіпорны өндіріс қуатын арттыруда. Мұнда 123 адам еңбек етеді. Олардың қолдарын алатын жалақысы былтыр 8%-ға көтеріліп, бүгінде орта шалғанда 98 мың теңгені құрап отыр. Кәсіпорын сүтті мол кезі жаз айларында тауардың 18 түрін жасаса, қазір қыста 10 аталымын шығаруда. Зауыт тәулігіне 17 тонна сүт өңдейді. Барлық үрдіс толығымен автоматтандырылған. Соңғы 5 жылдың ішінде кәсіпорын бірқатар құрылғыларын жаңартқан. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында 100 миллион теңгеге жуық субсидия алыпты. Цехтағы құрылғылардың барлығы еуропалық. Заманауи аппараттардың арқасында жұмысты жылдам әрі нақты орындауға мүмкіндік туып отыр. Бірақ техника болғаннан кейін бәрібір адамның қатаң бақылауы қажет. Мұнда әрбір құрылғының қасында оның жұмысын білікті маман қадағалап тұрады. Мәселе мынау сүтті өлшеп түйетін франциялық машинаның құны 500 мың еуро. Ол сағатына 470 қапшық сүт әзірлейді. Мұнда шығарылатын тауардың сапасы да жіті бақылауда. Шикізат пен өнімнің дұрыстығын тексерумен 5 лаборант айналысады. Соның бірі Елена Семенова. Ол зауытта 15 жыл жұмыс істейді. На всех этапах производства у нас ведется... Бізде шикізат түскеннен бастап дайын өнімнің шығарылғанына дейін тексеріледі. Ашту барысының тазалығы қадағаланып, барлық кезеңдердегі температура бақыланады. Бізде жасалған сүттің сақталу мерзімі 10 күн болса, айрандыкі 7 күн. Сапа жоғары болғаннан кейін оған деген сұраныс та көп. Мол сервистің тауарлары көтерме бағамен зауыттың Бескөлдегі дүкенінде сатылады. Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкері Дмитрий Стешин кәсіпорынның жұмысшыларына аптасына 300 қапшық сүт алып тұрады. Біз бұл кәсіпорынмен жұмыс істеп жатқанымызға бір жыл толды. Көбінесе өзіміздің жұмысшыларымызға бұлардан сүт аламыз. Өнімдерінің сапасы өте жақсы, ұзақ сақталады. Мол сервис кәсіпорны тауарларын әзірге Ресейге тасымалдамаса да, Қазақстанның 4-5 облысына саудалайды. Серіктестік өткен жылы 5 мың тоннадан астам өнім әзірлесе, биыл өнім көлемін 6 мың тоннаға жеткізуді жоспарлап отыр. Танаш Хамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.